Сәлеметсіздер, ардақты да аяулы қазақ елінің азаматтары, қазақтың ұлы мен қыздары, барлықтарыңызға менен сәлем. Көпке таныс, бүкіл әлемнің аясын күңіренткен Серікжан Біләлшұлының лекциясының арты дауға ұласып, былтырғы дау шешіліп еді, енді шыт жаңа дау басталды. Бұл даудың ақыр аяғы Оралман қазақтар деген атаққа қалдырды. Ағайындарымыздың кейбіреуі айтып жатыр. Бұл жерде көптеген ағайындарға өте көп рахмет. Мына Рамазан айында еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Осы көптеген Серікжанды жақтаушыларға мен өз басымнан ерекше рахметімді айтып, Алладан еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Қиямет қайымға дейін тәуелсіздігіміз тұғырлы болсын деген дұғамды күнделікті жасап отырамын. Ал мен ешқандай саясат танушы да емеспін, ешқандай орында жұмыс та істемеймін, қарапайым отбасында отырған қазақтың бір қызымын. Менің айтпақшым бұл жерде жүрекке өзекті қарып, жүрекке жара боп деген кейбір ішінара ағайындардың сөзі. Таңертең бір лекцияны тыңдасам айтып жатыр, Қарақалпақстаннан келген ағайындар сондай берекелі, Моңғолиядан келген ағайындар сондай берекелі, осы Қытайдан келген ағайындар ала шапқын болып, бірімен бірің алты бас алауыз, алты бақан алауыз болып, біріңнің жағаңнан бірің алдың деп жатыр. Жарайды. Бұл сөзіңізге де құрмет қылайын. Бірағында бізде ешқандай алауыз, алты бақандық жоқ. Қытайда енді қалған Серікжанның бұл жерде айғайлап соншама халықтың көңілінен шығып, аз санда адамдарға жексұрын боп көрініп жатқаны, Қытайда қалған 5 миллион 300 мыңнан астам қазақтың ұлы мен қыздары, қазақтың ұлты, мұсылмандарымыз үшін жылап еңіреп, шырпыр болып жатыр. Қарақалпақстаннан келгендер арыз жазбайды, ешқандай зарламайды дейсіздер. Моңғолиядан келгендер ешқандай зарламайды, Өзбекстаннан келгендер ешқандай зарламайды, Қытайдың қазағының жағы босағаға тиді дейсіз. Менің айтпақшым, Қарақалпақстаннан келген, Моңғолиядан келген, Өзбекстаннан келген ағайындарда Қытайдағы 5 миллион, ендігі қалған 5 миллион 300 мың халықтың тағдыры бар ма? Жоқ. Оларды ешкім орынсыз намаз оқыған үшін, ораза ұстаған үшін, қазақ еліне келгендігі үшін, қазақ еліндегі туысқанын көріп қайтқаны үшін қоныс лагеріне тоғытып, оларды жазықсыз артын 5 жылға, алтын 25 жылға, 10 жылға, 15 жылға соттап жергені бар ма? Жоқ. Мүлдем жоқ. Ондай тағдыр Қарақалпақстаннан, Өзбекстаннан, Қырғызстаннан басқа жерден келгендерде жоқ. Тек қана Қытай қазақтарында бар. Қытайдағы, Шығыс Түркістандағы күллі мұсылмандардың басында бар. Бұл Қытайдың жымсыма жан түршігерлік саясаты. Сол аталмыш қайталай тәрбиелеу, яғни үйрену дейтін қоныс лагерлеріндегі жағдай өте жан түршігерлік. Сайрагүл Сауытбай оның мәселесін кім әлемге көтерді? Әрине Серікжан Біләлшұлы көтерді. Серікжанның да қателіктері жоқ емес шығар, бар шығар. Бірақ та халықтың көңілінен шыққан, халықтың қалаулысының артық аузын терудің өзі, қазақта ең бір ауыр мақал бар, ит көтінен иін алған дейді. Осы Серікжанның сыртынан арызданып отырушылар ит көтінен иін алғандар. Халық Серікжанның артында қалың халық қорған болып тұр. Мейлі оралманы болсын, мейлі Қытайдан келгені болсын. Мен бұл жерде оралман деген сөзді сол Қытайдан келген қандастарды оралман деп бетіне тайға таңба басқандай қып айтып жатқан ағайын үшін айтып тұрмын. Біз әсілде ешқандай оралман емеспіз, біз қандаспыз. Мысал үшін Совет үкіметі кезінде, тарихымызды білеміз, Совет үкіметі кезінде қаншамаған зиялылар көзінен қанды жас ағып, тау асып, тас басып, Шығыс Түркістанның солтүстігіндегі қазақтарға барып паналады. Жете алмай қанша қыршын, қанша ақсамайлы ана, қаншама алаштың арыстары қыршынынан қиылды. Соларды әрине құрал алып, орыстың солдаты кеп қырған жоқ.
Осы қазақтың өз ішімізден шыққан сатқындары. Ойбай, мына бір бәленбай бай Қытайға қашып бара жатыр. Деп жансыздықпен сол Совет үкіметіне әшкерелеп, малын тартып алып, дүниесін тартып алып, соларды көкірегінен жылаған бала еңіреген анаға қарамай. Соларды атып жер жастандырды. Өлігі көміксіз итпен құсқа жем болды. Ал қазіргі сол кино сериалдарды көрсең, қарағанға дәтің жетпейді, көзіңнен қанды жасағат. Егер де соны көрсең, жүрегің ауырып ұйықтай алмайсың. Өне бойың бір ісіп, бір суып, алағызит. Бүгінгі Қытайдағы қазақтың тағдыры әне сондай. Одан да аянышты. Қыздарын қорлап жатыр, дінінен айырып жатыр, тілінен айырып жатыр. Ол негізі Қытайға баяғыдан Жәнібектің белгілеген шекарасы мен сонау сан ғасырдан бері қазақтың табаны тиген мекенінде отырған Шығыс Түркістандағы қазақтың өз мекені еді. Өз мекенім ғой деп отырықтасып, кір жуып кіндік қаным тамған жерім деп кейбіреуі үкімет қызметінде болды, кейбіреуінің әртүрлі жағдайы болды, сонымен көшіп келе алмай дәм де тартпаған шығар бір жыл бұл жерде. Сонымен отырып қалған қазақтар бүгін енді басына нәумет келгенде бұның мәселесін көтерген Серікжан кінәлі ма? Жоқ, менің ойымша Серікжан кінәлі емес. Сондықтан бізді ағайындар, ішінара ағайындар бізді кінәлауды қойыңыздар. Бізде ешқандай алты баққан алауыздық жоқ. Бірімізде қиыншылық болса жұмыла көтеріп, жұмыла көтерген жүн жеңілдейміз. Бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарамыз. Мысал үшін сол кезде осы Шығыс Түркістандағы отырған қазақтарға осы жерден арба ашып, сол қызыл үкіметтің жалаңдаған қылышыменен, оғынан, сатқындығынан құтылып барғандардың ешқайсын өзегіне тепкен жоқ, жүрегін жаралаған жоқ, керісінше қойнын ашты. Оларды жадап жүдеп келді деді, бауырына тартты. Сол жерде отырған, сол жерде тұрып қалған қазақтар, сол жердегі тұрғылықты Шығыс Түркістанда отырған қазақтың қыздары мен ұлдары мен үйленіп тұрып қалғандары бар. 58-62-де бері қайта келгендері бар. Сол жердегі қыздармен үйленгендері, сол жерде 3-4 балалы болса да келе алмай қалып қалғаны бар. Оған кім кінәлі? Тарих кінәлі. Біз сондай опасыз болсақ, сол кезде барған кісілерге де сондай нәрсе істемей ме? Ондай нәрсе жоқ. Біздің қазір ішімізде құтты Совет үкіметі кезіндегі жансыз опасыздар сияқты аз санда ат төбеліндей опасыздар шықты. Олардың ертеңгі тағдыры Алланың алдында да, ұрпақтың алдында да өте өкінішті. Ерекше өкінішті. Бұндай тарихты ол кісілер өз артына өзі жазып қалдырмаса жақсы еді. Ертеңгі тағдырына сондай бір аянышты болады деп мен болжам жасамай ақ қояйын. Бірағында өте көп деген ұрпақтың алдында өте жиіркенішті. Мен бұл жерде әділдікті жақтаушы да емеспін. Ондай қатты үлкен қабілетім де жоқ. Тек қана халықтың жағындамын. Қалың халық Серікжанды қолдап жатыр. Нағыз ата жұртты қолдап жатыр. Мен де сол халықпен бірге нағыз ата жұртты қолдаушымын. Егер де мен адасты деп осы арыз берушілер мен адасқан бір қаңғырған қатын десе, оны да айта жатыр. Бірақ мен қаңғырған болсам жеке емеспін, қалың халықпен біргемін.